екі жылдың қаңтарында польша елі біркен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде жұмысқа кірісті бұл ел үшін осы бас органның алғашқы төрағасы қазақстан болды польшаның үйім жандағы тұрақты өкілі Джуана Вранеска бұл еліміз үшін жақсылықтың нышаны дейді And enjoy. Польша мен қазақстан бұрыннан достық қарым қатынаста біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүше ретінде біз қашан да қазақстанға қолдау білдіреміз қазақстан қаңтар айына мәні мен мағынасы зор бағдарлама дайындаған күн тәртібіндегі маңызды мәселелер бойынша брифингтер ұйымдастырылғанына ризамыз оның арасында ауғанстандағы жағдайға арналған мәжілісті атап өткен жөн аталған аймаққа қазақстанның назар аударуы өте орынды осы пікірталасқа польша белсене қатысты қауіпсіздік кеңесінің барлық мүшелеріне басшылық жасау оңай емес сондықтан атқарған кәсіби жұмыстары үшін қазақстандық дипломаттарды құттықтағым келеді